2022 жылы бүкіл әлем, соның ішінде Қазақстан бұрын соңды болмаған экономикалық және әлеуметтік сын қатерлермен бетпе-бет келді. Геосаяси шиеленіс жағдайында өндірістік, логистикалық және сауда байланыстарының бұзылуы іскерлік белсенділіктің төмендеуіне әкеліп, тауарлар мен қызметтер бағасының өсуіне, ал бұл өз кезеңде инфляцияның көтерілуіне себеп болды. Экономикалық көрсеткіштер жайын тілшіміз қорытындылайды. Жыл басталғалы инфляцияны ауыздықтау қиын болды. Биыл 11 айда экономикалық өсім 4-6-дан 2-7%-ға төмендеп кетті. Қазақстанға келіп жатқан тауарлардың басым бөлігі шетелдік импорттық тауарлар болғандығы, көршілес Ресейден қазір уақытта әрбір екінші тауарымыз келіп жатқандығы, үшіншіден жалпы қазақстандық тауар өндірушілердің осы бір бәсекелеске төтеп бере алмағандығында. Міне, осындай факторлардың барлығы да айналып келген кезде қазақстандықтардың төл теңгемізгеден гөрі басқа мынау шетелдік валюталарға, долларға, евроға тіпті әрекеткен кезде рубльге деген сенімнің артуын алып келіп отыр. Ұлттық банк мәліметінше сұраныс пен ұсынысқа қарап қаржы ұйымдары өз бетінше шешім қабылдайтын көрінеді, ал теңгенің құнсыздануына қатысты мынадай пікірде. Ұлттық банк экономикада құрылымдық өзгерістер жасау және айырбастау бағамының еркін жүзу қағидаттарын ұстанады. Өткен жылдардағы тәжірибе көрсеткендей, белгілі бір бағамды ұстану қысқа мерзімді тұрақтылықты тудырғандай әсер береді. Ал оны ұзақ уақыт жасанды жолмен ұстап тұру тек алтын валюта қорының арқасында ғана мүмкін болмақ. Ондай кезде ұлттық валюта бағамын девальвациялауға мәжбүр етеді. Ұлттық банк белгіленген бағамға көшу мәселесін қарастырмайды. Машина жасау саласында 4%-лық жеңілдікпен автонесиелеу бағдарламасы жүзеге асырылды. Бүгінге дейін 97 миллиард теңге игеріліп, 12400 автомобиль берілді. 2023 жылғы қаңтарда бағдарламаны қайтарымды қаражат есебінен қаржыландыруды жалғастыру жоспарланып отыр. Бұл қысқа мерзімді перспективада қазақстандықтарға тағы 1300-ге жуық автокөлік ұсынуға мүмкіндік береді. Возможности кредит. Қазір банктер ақшаны сәл жинап, кредитті кейін береміз деген шешім қабылдады. Әрине, олар өздері білет, бұл оларға қатысты бизнес процесс. Бірақ менің ойымша, күнделікті түскен ақшаны күн сайын беріп отыру керек. Жеңілдетілген автокредитті тоқтатпай, халықты да шулатпай, бұл процесс күн сайын жүру керек. 2022 жылдың 11 айының қорытындысы бойынша ауыл шаруашылық саласы ең жоғары өсу қарқынын көрсетті. Жалпы өнім көлемі 8,5%-ға ұлғайып, 8,8 триллион теңге болды. Биыл әлемдік азық-түлік нарығында қалыптасқан құбылмалы жағдайға байланысты қаржыландыру көлемі 2 есе 220 миллиард теңгеге дейін ұлғайтылды. Дәнді дақылдардың соңғы 10 жылда болмаған ең жоғары өнімі алынды. Десе де оңтүстік шаруалары үшін 2022 жылы табысты деуге келмейді. Ала жазда еткен еңбек төккен тер текке кетті. Күзде мақта бағасының төмендігіне байланысты зауыттарға өткізе алмай дал болды. Алайда ауыл шаруашылығы министрінің айтуынша шаруалар үкіметтен тиісті жеңілдіктің бәрін алып жатыр. Шитті мақтаны алатын болсақ, бізде 18 өндейтін кәсіпорын бар. Сол көбісі сол өңістік өңірде орналасқан. Сол себептен негізі мақтаның бағасы әлеуметтік маңызы бар тауарға жатпайды мақта. Сол себептен оның нарық белгілейді. Биыл 3 миллионнан астам адамның жалақысы өсті. Дәрігерлердікі 30%-ға, мұғалімдердікі 25%, бюджет саласының қызметкерлерінің айлығы 20%-ға, өндірістік қызметкерлердікі 10%-дан 50%-ға дейін артты. 2023 жылы зейнетақы, мүгедектік бойынша жәрдемақы, атаулы әлеуметтік көмек, жұмысынан айырылған жағдайда төленетін төлемдер мен асыраушысынан айырылғандардың алатын жәрдемақыларының мөлшері көбеймек. Рабиға Бақытжанқызы, Самат Орынбаев, Астана Таймс.